Балама көмек сұраймын. Орал қаласының тұрғыны Нұрлы Бекжанова ауыр дертке шалдыққан қызына көмек сұрайды. Екі жастағы Мединаға тез арада отаға жет. Ол Түркия елінде жасалмақ. Толығырақ келесі сюжетте. Нұрлы Бекжанова көп балалана. Тұңғышы 4, кенжесі 1,5 жаста. Жолдас екеуі балалары мен анасының үйінде тұрады. Отағасының жүк тасушы болып тапқан нәпақасы тек тамақ суға ғана жетеді. Осыдан 2 жыл бұрын үлкен қызы қанның қатерлі дертіне шалдығып, ем таппай қайтыс болған. Енді індет Мединаға беріліп отыр. 3 жыл бұрын үлкен қызымнан айырылып қалғанбыз. Себебі апасы Астанаға, Алматыға барып келдік, барлығы емді алдық. 3 ай сайын барып келіп, шыны керек, кредитпен күн жаңа почти 3 ай сайын барып келіп жүрдік. Просто так жаңа қан тапсыру үшін басқа ешқандай ештеңе және болған жоқ. Гипопластикалық қаназдық сүйек кемігіндегі қан түзілуінің күрт төмендеуі. Осыған байланысты қандағы жасушалар санының азаюымен сипатталады. Қазіргі уақытта Мединаға тек қан құйылуда, бірақ ауруы күн сайын үдеп барады. Ребенок на бесплатной основе получил. Кішкентай қыз тегін түрде 6-шы емханадан дәрі-дәрмегін алып отырады. Уақытылы анализ тапсырады. Бұған қоса баланың саулығын онкогематолог пен невролог дәрігерлер де бақылауға алған. Мамыр айында онкогематологтың нұсқамасымен баланы Алматы мен Нұрсұлтандағы ана мен баланы ғылыми орталығына жатқызуға жолдама берілген болатын. Бірақ анасы орталыққа барып жатудан өз еркімен бас тартты. Балдырған жүйелі түрде облыстық көпбейінді балалар ауруханасында да ем домалады. Емнің жалғы жолы сүйек кемігінің трансплантациясы. Бүлдіршінге 1,5 жастағы туған інісі донор болмақ. Алайда Түркия елінде жасалатын отаның ақысы 33 миллион теңге. Бұған жас отбасының материалдық жағдайы жетпейді. Үміт етеміз бәрі Алланың құзырындағы. Бірақ енді әрекет ету керек шама келгенше. Бүкіл халықтан, қазақ елінен, барша мені көріп отырған елден көмек сұраймыз. Біздерге егер осы қыз, осы баланың жаңағы пересадпен осы жылын жасайды болса, 33 миллион жарым көлемінде көмек керек. Ана арманы баласының сауығып кетуі. Мединаның құлан таза айығып кетуіне сіз де көмектесе аласыз. Ендеше сауапты істен құр қалмайық.